Ассалауму алейкум, аса құрметті қазақ елі. Мен Германиядан Өмірхан Алтын. Өздеріңізге белгілі болғанындай, осыдан бірнеше күн алдын Қалымбек деген бір қандасымыз Қытайдан жан сауғалап қашып шығып Алматы аэропортына келген еді. Өкінішке орай, ол өзінің аңсап келген атам екеніне сол Алматы аэропортынан шығуға тесік таба алмай, ондағы қызметкерлер тарапынан Ташкентке айдалған болатын. Ташкент аэропортында ол қандасымыз 2 күн түнеді. Сол Ташкентте болған кезінде Қытай қызметкерлері оны Ташкенттегі жергілікті қызметкерлерді көндіріп Пекинге алып кетуге тырысты. Бірақ та Американ елшілігінің және Германия сыртқы істер министрлігі қызметкерлерінің араласуымен Қытайлар ол мақсаттарына жете алмады. Өзбекстан қызметкерлері де батыстан келген қысымның арқасында қандасымызды Қытайларға тапсырып келуге бара алмады. Бірақ та бүгін таңда америкалық қызметкерлер мен Германия сыртқы істер министрлігі қызметкерлерінің берген мәліметтеріне қарағанда қандасымыз Ташкенттен Бангкокқа жөнелтілді. Қазіргі таңда Сыртқы істер министрлігі, Германия сыртқы істер министрлігі қызметкерлері мен Америкалық елшілік қызметкерлерінің айтуларына қарағанда, қандасымыздың тағдырына Таиландтағы Біріккен Ұлттар Ұйымының көшпенділер жөніндегі жоғарғы комиссариатының өкілдері араша түсуде. Біз онымен әлі тіке байланысқа шыға алмадық. Бірақ Американ елшілігі мен Германия сыртқы істер министрлігінің қызметкерлерінің берген мәліметтеріне қарағанда, ол қазіргі таңда Біріккен Ұлттар Ұйымының босқындар мәселесі жөніндегі жоғарғы комиссариатының бақылауында. Қазір нақтылы оның тағдырына байланысты бізге оның өзінен тіке мәлімет келіп түскен жоқ. Бірақ та Алладан тілеріміз бір қандасымыз Қытайдың қолына түспей аман қалса екен. Иншалла Алла жар болып, ол қандасымыз Қытайдың қолына түспей басқа қайсы бір елге болса, жанын сақтап кетуі керек, сол біздің арманымыз, үмітіміз. Алла қандасымызға жар болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бұдан кейін әрбір қазақ баласы аңсап келген Қазақстаннан басқа жерлерге айдалмайтын болсын. Қандай да бір қазақтың баласы болмасын, қандай жағдаймен келсе де, мейлі ол қылмыскер болсын, жазасын Қазақстанның түрмесінде тартсын, жауыз Қытайларға тапсырылғанша. Ешбір қазақтың баласы бұдан кейін өзінің сағынып келген ата мекенінен, отанынан айдалмайтын ар намысы биік ұлттық мемлекеттің деңгейіне жететін болайық. Баршаңызға дұғай сәлем, Аллаға аманат.